Ресей Қазақстаннан 8,5 миллион гектар алқапты әскери полигон ретінде жалға алып отыр. Жалға беру шарты 1999-2030 жылдарды қамтиды. Бірақ жалға беру ғана 2005 жылдан бері өзгермеген. Осын айтқан ауыл фракциясының депутаты Серік Егізбаев бүгін үкіметке депутаттық сауал жолдады. Алып отырған ақша жерді қайта қалпына келтіруге де жетпейді, деді ол. Незамедлительно. Тез арада ресеймен келіссөздерді бастау керек. Ең алдымен сынақ полигондарын кішірейтіп жерді ауыл шаруашылығына пайдалана бастау керек. Бағасын елеулі көтеру қажет. Түскен ақша сол жерді қайта өңдеп, іске жаратуға жеткілікті болуы шарт. 2030 жылы жалға беруді жалғастырамыз ба, жоқ тоқтатамыз ба? Бұл тұрғыда үкімет нақты шешім қабылдауы тиіс.